технологиясы дамыған елдерде осындай эксперименттік бәсеке басталса қазақстанда цифрландыру жүйесін дамыту қарқынды іскасып жатыр мысалы жақында ғана нотариустарды онлайнға ауыстырған бірақ бір алаңдатарлығы онлайн жүйеде алаяқты ұшып барады Өйткені, өйткен жылмен өткен жылмен салыстырғанда биыл 20% пайызға артып кеткен бұл цифрлық жүйедегі азаматтардың жеке деректеріне қауіп төндірмей ұрлан ертеп көрді алдымен сандарт сөйлетсек өткен жылы онлайн алаяқтар ел азаматтарына 20 миллиард теңге залал келтірген Бұйылдың өзінде 3500-ден астам қылмыстық іс қозғылған. мамандардың айтуынша алаяқтардың көбісі әлем желдегі дербес деректерді пайдаланады яғни ұялы телефон нөміріне банк қызметкері бол қоңырау соғады кейіннен сіз жайлы мәліметті айтып өзіне сендіреді яки жеке сәйкестендіру нөмірі арқылы несие алады тіпті банк картаңыздың кодын пайдаланып ішіндегі ақшаны жымқырады ал ақпараттық қауіпсіздікке жауапты мамандар елдегі дербес деректерді сақтау жүйесі технология жағынан қатаң қорғалған деп отыр хакерлардың өзі шабуыл жасау үшін мысалға бірнеше этаптарды өту керек ол бәрі оңай шаруа емес әлі инцидент болған емес сақталу жоғары деңгейде екеніне сенім береміз алайда жаңағы атап өткендей адами фактор болуы мүмкін әрине мұнда қарапайым желі қолданушылардың да әрекеттері маңызды өйткені кез келген жарнама немесе сайттарға дербес деректерді енгізіп анкета толтыра салу көпшілікті алаңдата қоймайды осы ссылка бойынша өтіңіз сізге аншама ақша беріледі оның барлығы жалған карточкаңыздың деректеріңізді енгізіп ертең ақшаңыздан айырылып қалуыңыз мүмкін адами фактор деймін ғой жаңағыдай yeah. бүкіл банк егер карточканың деректеріңізді өзіңіз енгізген жағдайда онда уже кінәсізді қиын болады ал ішкі істер министрлігі әсіресе инстagraм тik whatsapp платформаларында жеке мәліметтерді сұрайтын жалған жарнамалар қаптап кеткенін айтады бірақ тұрғындар үшін қай жарнаманың фейк екенін ажырату қиын алдаған алаяқтарды анықтау оңайға соқпайды ішкі істер министрлігі кибералаяқтыққа қарсы күрес күшейді дейді бүгінде киберпол цифрлық технологиялар саласындағы қылмыстармен күресу бөлімшесі жасақталды құрамында бес тергеуші бес жедел уәкіл және бір it криминалист бар в настоящее время қазіргі уақытта бізде өтінішті қабылдаудың өте жеңілдетілген әдісі бар шағымданушының өтінішін тергеуші қабылдайды сол тергеуші бұл істі соңына дейін сүйемелдейді адам біріншіден уақытты жоғалтпайды екіншіден ол әрқашан тергеушімен байланыста болады пилоттық жоба әзірге астана қаласында енгізілген мұндағы мамандар гаджеттерге техникалық тексерулер жүргізеді олардың көмегімен алаяқтық әрекеттер жасалған бағдарламаларды анықтайды өткен жылдың желтоқсанында басталған жоба қысқа мерзім ішінде екі интернет алаяқтықты ашып 184 сексен төрт қылмыстық істі сотқа жіберген дегенмен мамандар азаматтар өз өзіне сақ болмай алаяқтық жойылмайтынын айтады ең маңыздысы белгісіз сілтемелерге өтіп өзіңіз жайлы дербес деректерді енгізбеу керек екенін ескертеді нұрлан әбдікәрім айбын құсанбеков хабар